Быйыл тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасын Петропавл қаласында жүзеге асыру үшін ел қазынасынан жалпы сомасы 777 миллион теңге қаржы бөлінді. Бұл қаражатқа облыс орталығындағы 45 көп қабатты тұрғын үйге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланған. Қазір бөлінген соманың 406 миллионы тиісті мақсатқа игерілді. Жалпы өңірде аталған жобаның қалай жүзеге асырылып жатқаны жайында әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы елбасының бастамасымен қолға алынған болатын. Ол елімізде 2009 жылдан бастап жүзеге асырылып келеді. Нәтижесі де жоқ емес. Тұрғындар жобаның игілігін сезініп, шарапатын көруде. Оған дәлел, соңғы 5 жылда тек Петропавл қаласында 160-ға жуық көп қабатты тұрғын үйге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген екен. Аталған бағдарлама шеңберінде Петропавл қаласында жыл сайын 40-тан астам көп қабатты тұрғын үй күрделі жөндеуден өтеді. Уақыт өткен сайын жобаға қатыссам деген азаматтардың қатары артуда. Себебі соңғы кезде халықтың бұл бағдарламаның тиімді екеніне көз жетті. В данном году у нас ремонтируется 45 домов. Биыл 45 көп қабатты тұрғын үйге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 777 миллион теңге бөлінді. Қазіргі таңда 17 үйде жұмыстар толығымен аяқталды. Яғни бөлінген қаржының 406 миллион теңгесі тиісті мақсатқа игерілді. Қалған бірнеше үй жыл аяғына дейін дайын болады. Шаруалар кестеге сәйкес жүргізіп жатыр. Статистикаға сүйенсек, бүгінгі күні Петропавлда 250-ден астам тұрғын үй күрделі жөндеуді талап етеді. Бұл көп қабатты үйлердің 35% құрап отыр. Бағдарлама бойынша биыл баспаналардың басым бөлігінің шатыры алмастырылды. Сондай-ақ 16 жедел саты мен 12 подъезд жаңа кейіпке енді. Мұнымен қоса 14 үйдің алты жөнделді. Важность этого события подчеркивает и послание президента. Елбасы кезекті жолдауында осы бағдарламаға көп көңіл бөліп, оған жаңа серпін берді. Нәтижесінде бұл салаға бөлінетін қаржыда бірнеше есеге артып отыр. Мұның барлығы қарапайым халық үшін атқарылып жатқан игі шаралар екені даусыз. Әрине, бағдарлама жүзеге асқалы бері облыс орталығында бірталай істің басы қайырылды. Айта кету керек, жоба 2020 жылға дейін жалғасатын болады. Бұл уақытқа дейін Петропавлда тозығы жеткен үйлердің барлығы қайта жаңғыртылады деп жоспарланып отыр. Самат Қайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.